Бүгін Астанада 100-ге жуық үлескер жоғары сот ғимарат алдында бейбіт шеру өткізді. Миллиондаған ақшасын беріп, енді не пәтер, не ақшаға қол жеткіз алмай жүргендер өз проблемаларына биліктің көңілін осылай аудармақ болды. Бүгін жиналғандар Орал Дизайн Строй Сервис құрылыс компаниясы салып жатқан үйден пәтер алмақ болғандар. Бас аяғы 500-ге тарта үлескері бар тұрғын үй кешенінің бітетін түрі жоқ. Салымшылар 2 ай бұрын қалалық прокуратура алдында наразылық шарасын өткізіп, мердігерді қамауға алдырды сұраған болатын. Ол талаптарын орындатқан үлескерлер енді құрылыс компаниясын банкрот деп тануға жол бермеу керек деп отыр. Үшін Нұрбақыдан 1,5 миллиард теңге алған кредитке. Енді со біздің құрылысты банкрот жасап, сол бере салмақ сұлдыр баққа. Оны өзі судан, сүттен ақ, судан тазып шыға береді болды. Банкротқа бергенде оған ешкім сенгісі алмайды. Реабилитацияны алып отырған себебі ол банкротшылардың бірінші сатысы. Екінші сатысы банкрот, оның кейін қош бол мұзды мұхит әкеген. Біз қалдық далада зарлап. Сот бүкіл прокуратураның бәрін аралап жүрміз. Біздің осынша не зардап шегеміз. Енді осы жоғарғы соттар деген қабыл шешпесе, қабылдамаса, енді біз қайда баратымызды білмейміз.